Баршаға ассалаумағалейкум достар, сіздермен бокс жаңалықтары видеоны бастамас тұрып арнаға тіркеліп видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Канелоның стилін көрсетемін. Шавкат Рахмоновтың келесі қарсыласы мәлімдеме жасады. Жартылай орта салмақта UFC чемпионы Белал Мухаммад титулын алғашқы рет қорғайтын жекпе-жек қатысты мәлімдемесін жасады. Чемпион аустралиялық Джек Делла Мадалинаға қарсы күрес әдістерін қолданбай оны тік тұрып жеңетінін айтты. Джекке қарсы рингке шығамын және оған тейкдаун мүлде жасамаймын. Оған және бүкіл жанкүйерлерге UFC-дің жартылай орта салмағында мен ең мықты боксшы екенімді паш етемін. Оған Канелоның стилін көрсетемін. Менің жекпе-жегімді міндетті түрде көріңіз деп берді Мухаммедтің сөзін. Бұл өтелі. Айта кетейік, қазақстандық Шавкат Рахмонов Белалмен 2 рет кездесу керек болатын. Алайда 2 ретте айқас өтпей қалды. Енді Шавкат осы кездесуден кейін Мухаммедпен жұдырықтасады деп күтілуде. Сіздермен бокс жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ертең Садриддин Ахмедовтың жекпе-жегі болады достар. Оны бірге көретін боламыз. Баршаға рахмет.